Әлемді індет жайлап, елде төтенше жағдай режимі енгізілген тұста медицина мамандарымен қатар полицияның да иығына үлкен міндет жүктелді. Карантин басталғалы күндіз-түні тынбай тер төгіп, артылған сенімді ақтауға тырысқан сыр бойлық тәртіп сақшыларының бір сыпырасы құрмет төрінен көрінді. Ел тыныштығын қорып, қоғамды қауіпсіздікті қамтамасыз етудегі еңбегі еселі болу үшін 20 жаңа автокөлік табыс етілді. Бұл ретте әсіресе барыс келісі қиын, шалғай ауылдардың учаскесі келік полиция инспекторларына басымдық беріліп отыр. Қазақстан Республикасы қызмет етемін. Халықтың бейбіт өмірі мен егемендігіміздің құндылықтарын қорғау жолында еңбегімен ерекшеленген тәртіп сақшылары енді жол талғамайтын көліктерді тізгіндейтін болды. Олардың қатарында Тұрар Серікбаев та бар. Айбынды қызметті 12 жылдан бері абыроймен атқарып жүрген маман жұмыс аумағына қарасты 2,5 мыңдай тұрғынның мекенжайын жиі және түгел аралап, ахуалды ұдайы бақылауда ұстауының арқасында қылмыс деңгейі едәуір қысқарған. Жуырда үздік учаскелік полиция инспекторы ретінде елордада мемлекет басшысының қатысуымен өткен Ішкістер министрлігінің келелі жиынына қатысып келді. Еліміздің президенті және Ішкістер министрінің жиынында бізге көптеген мәселелер бойынша тапсырмалар берілді. Алдағы уақытта біздің жұмысымыздың жүйелі жұмыс істеуіне және бізге сенім артып отыр. Халықтың игілігіне, халықтың сенімінен шығуға тырысамыз. Мемлекет басшысы мен Ішкістер министрі полиция және медицина қызметкерлерінің еңбек жоғары бағалады. Төтінші жағдай кезінде қауіпсіздік шараларын қамтамасыз еткен 25 полиция қызметкері мен 4 медицина маманы халық алғысы медалімен марапатталды. Оларды қажетті техникамен қамтамасыз етіп, мәртебесін көтеру президенттің және ішкі істер министрінің халыққа жақын полиция тапсырмасы бойынша нұсқауын сапалы және уақытылы орындауларына мүмкіндік береді. Аймақтық полицейлердің қызметіне тұрғындардың да ықыласы ерекше. Өте жақсы, керемет. Полицияға претензия жоқ. Учасковый қызметкерлер үйді аралап, қай уақытта болса да көмекке дайын. Карантин кезінде балдарға маскасы жүргендерді ұстап, үйге кіргізіп, қорада свет болмаса, бәрін осы учасковыйларға біз немізді айтамыз, жалобымызды. Бәріне көңілім тола, жақсы жұмыс істейді. Халық алғысымен қатар жаңа міндеттер арқалаған полицейлер сенім үдесінен шығуға бар қажыр қайратын жұмсайтынын айтады. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Айтмұхамед Бәйділдаев, хабар, Қызылорда.